Жалғастырамыз, жамбылдық мұғалімдерге бағалау жүйесінің жаңа форматы түсіндірілді. Бүгін ерекше дарынды балаларға арналған мамандандырылған дарын мектеп-интернатында облыстық 60 мектеп директорының қатысуымен ғылыми тәжірибелік семинар өтті. Тақырып оқу мен оқытудағы қалыптастырушы бағалауды ұйымдастырудың педагогикалық аспектілері. Берер мол басқосудан Жансұлу Дүйсенәлінің бейнематериалы. Еліміздің білім беру жүйесіне бірқатар өзгерістер енгізіліп жатқаны баршамызға мәлім. Соның бірі Европа елдеріндегі үздік жүйе Кембридждік бағдарлама деп аталады. Бүгінде бұл жүйеге сай оқыту үшін бағалау және оқуды бағалаудың жаңа модулі ұсынылған. Қазақстанда жаңа модуль екі түрде қарастырылып, 2020 жылға дейін барлық мектеп осы жүйеге көшіріледі деп жоспарланып отыр. Балалардың оқу нәтижесін қалай, қай түрде бағалауға жет бірінші. Әрине, оны шетелдік мамандармен салыстыра отырып, шетелдік тәжірибемен салыстыра отырып, бағалау критериалдық бағалауды енгізіп жатырмыз. Технологияны алғаш болып, Жамбылда дарын мектеп-интернаты 3 жылдан бері тәжірибе ретінде қолданып келеді екен. Бұл арқылы оқушының білімін, біліктілігін, дағдысынан бөлек оның құзыреттілік қасиетінің қалыптасуы бағаланбақ. Яғни басты рөлде оқушының білімділігі ғана емес, оқушының құзыреттілігі, оның жеке тұлғалық қасиеттерін дамыту, қоршаған ортамен дұрыс қарым-қатынасы, өзін өзі дамыту, өзіндік білімін көтеру сынды мақсаттар бірінші орынға қойылады. Қазіргі таңда біздің дарын мектеп-интернатымызда 41 мұғалім өзінің әр тәжірибесінде, яғни сабақтарында қалыптастырушы бағалаудың түрлері мен әдіс-тәсілдерін қолданып отыр. Соның нәтижесі деп есептейміз, қазіргі таңда осы 3 жылдың өзінде республикалық 109 және 109 халықаралық жеңімпаздарымыз өз үлесін біздің дарын мектебінің интернатына қосып отыр. Бүгін дарын мектеп-интернаты 3 жылдық тәжірибесінің нәтижесімен бөлісті. Ол үшін арнайы ғылыми семинар ұйымдастырылып, өңірдегі 60-қа жуық мектептің директорлары мен педагогтары қатысты. Енді критериалды бағалау және суммативті бағалау деген екі жүйені енгізіп жатырмыз ғой. Сол процесті барлық мектептер жасап жатыр, бірақ та барлық мектептерде қиындықтар бар. Сондықтан бүгінгі алып отқан тақырыптар өте маңызды тақырып деп санаймын. Біздің мектепте де біз оны енгізіп жатырмыз. Енді бүгінгі осы семинарда өте үлкен әсер алып отырмыз. Ғылыми тәжірибелік семинар барысында жаңартылған білім мазмұнын енгізу жағдайында облыстағы педагогикалық инновациялар, оқушылардың танымдық қабілеттілігін дамытудағы бағалаудың маңызы тақырыптарында баяндама оқылып, оқытудағы қалыптастырушы бағалау, смарт мақсаттар мен критерийлері сынды бірнеше презентациялар мен тренингтер жүргізілді. Семинар теория жүзінде түсіндіріліп, ашық сабақтар арқылы практикамен қорытындыланды. Жансұлу Дүйсенәлі, Ермек Кеншімбек, 77 News.